Алматы облысының Қарасай ауданындағы Асыл Арман тұрғын үй кешенінде коммуналдық қызметтер бағасына қатысты дау шықты. Тұрғындар бұл қызмет бағасы жылына 2 мәрте өседі деп ашынып отыр. Іргелі елді мекенде ай сайын өтетін халықпен кездесуде жауапты мекеме басшылары уәдені үйіп төккенімен әзірге ешқандай нәтиже жоқ. Халық жергілікті әкімшілікке қымбатшылық туралы шағым айтып әбден шаршаған. Сондықтан кезекті басқосуға ұлттық арнаның тілшілерін арнайы шақырып, күрмеулі түйінді үкіметке жеткізуді сұрады. Тілшіміз Нұрлан Асқарұлы мәселенің мән-жайын анықтады. Асыл Арман тұрғын үй кешенінде 2018 жылдан бастап коммуналдық тарифтер көтеріледі. Мұндағы 20 мың тұрғын суық судың кубына 118 теңгеден төлеп отыр. Бұндай қымбатшылық еліміздің ешбір аймағында жоқ. Қымбатшылық жырын тұрғындар жылдар бойы жырлап ақ келеді, бірақ оған көңіл бөлген билік жоқ. Бұл аз болғандай монополистер суық судың тарифін 2018 жылы 143, 2019 жылы 152, 2020 жылы 162, ал 2021 жылы 195 теңгеге көтермекші. Ал кәріз құбыры мен қалдық суды шығарудың бағасы да осылай жыл сайын еселене береді. Алайда бұған жұрт наразы. Алма Құрбанайқызы 20 жылдан аса еңбек етіп баспанаға зарығып жетті, бірақ шерек ғасыр кезекте тұрып әрең қолы жеткен пәтерінің қуанышы ұзаққа созылмады. Енді ол тариф тағы қымбаттаса, шайлығыма жетпейтін айлығымды қалай жеткіземін деп налиды. Үйді алғанымызға 2,5 жыл болды. Міне осы 2,5 жыл ішінде ай сайын тариф өседі. Сол себептен міне бүгін осы жерде жиналыс болып жатыр, қайтадан тариф көтеріледі дейді. Біз қазір только осы тарифқа жұмыс істейміз. Көпшілік бұл тұрғын үй кешенінде бар тариф басқа өңірлермен салыстырғанда тым қымбат екендігіне наразы. Соңғы 2 жылдың ішінде тариф көлемі бірнеше рет көтерілгенімен қызмет көрсету сапасы жақсарған емес. Біз басқа аймақтарда жоқ қымбатшылық бізді қинап тұр. Өте қымбат, сол туралы айтқым келеді. Бәріміз осы тарифтің көтеріліп жатқан бағасына қарай бәріміз реніш болып, ренішімізді білдіріп, недовольны болып жатқанымызды көрсетіп отырмыз. Енді жылдың ішінде 2 рет тарифтің көбеюі ол өте ыңғайлы емес, өте қиын. Мұздай суымыз да сондай қымбат, канализация да қымбат, ыстық су да қымбат. Сұмдық қой, сұмдық. Жеке компаниялардың қарапайым халықтың жанайқайын елеп ескеретін түрі жоқ, өйткені олардың да жеке мүддесі ішкі есебі бар дейді жұрт. Ал компания басшылары қымбатшылықтың негізгі себебін теңге бағамының құбылуымен байланыстырып отыр. Облыстық мекемелер қарап, сол тиісті инфляция коэффициентіне ғана көбейтілетін нәрсе ғой. Соған келген. Мысалы, мұғалімдердің айлығын өсіріп жатыр ма? Дәрігердің айлығын неден өсіріп жатыр? Сол инфляцияға байланысты өсіріліп жатқан жұмыстар ғой. Бізде де сондай есептермен жасалынып жатқан жұмыстар бұл. Осы компаниялардың жұмысын қадағалайтын монополияға қарсы күрес басқармасының өкілдері тұрғындардың шағым бойынша тексеру жұмыстарын енді бастағандығын айтты. Тұрғындардың білдірген наразылықтарын ескере отырып, департамент Алатаукомсервистің қолданыстағы тарифтерін жоғарылатпауды жобалап отыр. Іргелінің іргесінде тұрған Алматы қаласындағы коммуналдық тарифтер бірнеше есе арзан екендігін Асыл Арман тұрғындары біледі. Жергілікті әкімдікке шағымданғанымен олар мардымды жауап бермепті. Сондықтан мегаполиске жақын орналасқан тұрғын үй кешенін Алматының балансына берсе қымбатшылықтан құтылар едік дейді халық. Нұрлан Асқарұлы, Ержан Жаңбырбай, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.